Женіз туа желбіреген күні мен Чехословакиядағы госпитальде едім. Мұнда Австрияның астанасы Вена қаласын азат ету ұрысында жарақат алып түстік. Қасымда бір топ жауынгер болатын. Сүйінші жаңалықты естігенде біздегі сезімді әлі күнге дейін сөзбен жеткізе алмаймын. Оны тек жүрекпен сезіну керек. Қоспан Рахымбек, екінші дәрежелі Ұлы Отан соғысы орденінің иегері. Менің әкем Қоспан Рахымбеков жеңіс күнін жақындатқан майдангерлердің бірі. Небәрі 18 жасында Қызыл армия қатарына шақырылып, екінші Украина майданына аттанады. Кейін Польша, Чехословакия, Венгрияны азат ету ұрыстарына қатысады. Львов қаласындағы әуе полкінде аянбай еңбек етеді. Сөйтіп тек 1950 жылы елге оралады. Соғыстағы ерлігі еленіп, екінші дәрежелі Ұлы Отан соғысы, Қызыл жұлдыз ордендерімен, ерлігі үшін медалімен наградталады. Әкеміз адал, таза жүректі, еңбекқор жан болатын. Анамыз Назирамен 60 жыл отасып, 7 ұл қыз өсірді. Гауһар тойын өткізіп, 2011 жылы дүниеден озды. Сұрапыл соғыста от кешіп, бейбіт заманды бізге табыстаған әкеміздің рухына әр жылы 9 мамырда елде Құран бағыштап ас береміз. Бізге өмір, елге жеңіс сыйлаған ол жанға қанша құрмет көрсетсек те парызымыз өтелмек емес. Әлия Қоспанқызы, Қоспан Рахымбековтың қызы.